Қадірменді спорт сүйер қауым, Бөгетсай ауылдық мәдениет үйінің ұйымдастыруымен аталмыш бильярд спорт дамыту, ауыл тұрғындарының бос уақытын тиімді ұйымдастыру мен салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында өткізгелі тұрған «Бильярд: ептілік пен шеберлік ойыны» атты бильярд жарысына қош келдіңіздер! Тәлім тәрбие беретін бір шара. Неге десеңіз, артта қазір қарап отырсыздар ма, осы 2-3 жылдан бері қарап отырмын, келеді, үлкен балдар ойнаймыз. Өйткені сафар жастарға өте келу қиын болып жатыр. Сондықтан мынау жастар ертең осыны көріп, келешекте асылда жалғастыр деймін. Құтты болсын мен мерекелеріңіз, сіздерге сәттілік тілеймін. Намысты қайрап, желбіреп байрақ соғамыз, қолы ауыл мен аймақ, әр жеңіс мәңгі, шырқайық әнді. Қазақ спорты жасасын мәңгі, қазақ. Қайырлы кеш, құрметті спорт сүйер қауым! Бильярд ойыны спорттың бір түріне жататын, есеппен ойнайтын әрі дәлдікті қажет ететін ойын. Осымен Бөгетсай ауылдық мәдениет үйінің ұйымдастыруымен бильярд жарысы өз мәресіне жетті. Чемпиондар көп бізде, жарыстарды жайнатар, қазақ елін көтеріп, әнұранды ойнатар. Қазақтың ұл қыздары жеңіп бәрін жығады. Батыр